Абай ән мен жырдың күмбірлеген күйдің адам өмірінде алатын орнын ерекше деп бағалайды. Себебі сол арқылы халықтың мұң мұқтажын, арман тілегін естуге болады деп есептейді. Абайдың өлеңдеріне жазылған бірнеше ән бар. Бірін бүгін студияда орындаймыз. Студияның қонағы Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Мырзахмет Мұқаманов. Сәлеметсіз бе аға? Сәлеметсіз бе аға? Қош келдіңіз. Рахмет. Денсаулығыңыз қалай? Денсаулығым жақсы. Бүгін Абайдың қай әнін орындаймыз? Өзгеге көңіл тоярсың деген ән. Мархабат, тыңдайық. Керемет орындау, керемет ән, иә. Сөзімен әні үйлесім тапқан керемет туынды, иә. Жалпы бұл өлеңінде, бұл әнінде Абай не айтқысы келді? Енді не айтқысы келіп еді оқысының? Абай атамыз еске түсіргенде оқысының ұлылығын, даналығын. Жаңағы тек қана әлгі Абайдың жолы емес, өлеңдері бір төбе. Романы бір төбі, өлеңдері бір төбі. Талай том-том кітаптар шығарып жатыр. Тек қана біздің елдеміз, шет елде де мына Еуропа елдерінде шығарып жағы аударылып жатыр. Аударылып шығып, ел оқып, масаттанып жатыр. Сондықтан да жерде енді мына өнді өлең өзі айтып тұрғандай, өзгеге көңіл тоярсың деп. Өзгеге көңіл тойса тояр, жайды. Оқсы не болмады? Көп нәрсенің жағы тұтқасын ұстады. Болыс болды Оспан екеуі. Жағы інісі ғой Оспан. Оспан басқа жерде болыс болса, Абай басқа жерде болыс болған кездер болды. Сол кездерде көп адамдармен араласты, көп адамдармен сұхбаттасты, көбіне ақыл айтты, өлеңмен айтты, жағы әнмен айтты. Мінекей, соның өзі сол әннің ішіндегі дейді, не пайда бар мыңнадан сырттан естіп таңдансын дейді. Одындағы бір есті адам ішкі сырын аңғарып, өлеңнің қандай болатынын, күйзеліспен шығатынын, оның
ішіне әбден біте қайнап, жаңағы сыртқа тебіндеп теуіп шығады ғой ән деген. Сол әндерменен Абай Ұлабай болып отыр ғой. Абайдың алдына бармаған адам жоқ. Енді бұл Абай атамның жаңағы ұлылығын мен сездім. Сонау 20 жасында. 20 жасымда ауылда жүргенде трактарист, комбайнер болып қой бағып жүргенде сол кездерде жаңағы сегіз аяқ деген ән айтылушы еді. Менің атам бір әкем Айып, әкемнің ағасы Мәуке деген кісілер болды. Садан деген кісілер болды. Сол кісілер жаңағы сегіз аяқты сол кезде жатқа айтатын. Бұл қандай ән деп құлақ салып тұрып жүрсем бір күндер жаңағы радиодан Жүсіпбек Келебековтің орнында онда жаңағы сегіз аяғы әні орындалып жатыр екен. Одан кейін Жамбас Сипар деген әні орындалып жатыр екен. Міне сол әндерге ғашық болдым да қалдым. Содан бастап менің жаңағы әнге деген сонау 4 жас, 5 жасымда әнге деген құштарлығым ашылып, сол әкемнен ән үйрене бастадым. Одан кейін жаңағы Дәнеш Рақышев деген ағамыз болды. Мен бауырым өзі. Сол кісі жаңағы Көктал халық театры деген Көкталда Әзіта Ерсалиев деген ағамыз болды. Совхоздың директоры. Сол кісінің көмегіменен деу дейміз әлі жол жөндеушілер. Олардың клубы бар ғой. Сол клубта жаңағы біз өзіміздің жаңағы спектакльдерімізді дайындадық. Дұрыс аға, енді қараңызшы өзіңіз 20 жасымдақ мен Абайдың жаңағы әндерін тыңдағанда оның жаңа мән мағынасын түсіндім деп жатырсыз ғой, иә? Ал енді бүгінгі ұрпақшы Абай өзі айтады ғой, мысалы, сөзді құр құлақпен емес, жүрекпен тыңдай біліңдер дейді. Сол секілді, мысалы, аға буын сіздер, иә, мысалы, бұл Абайдың әндерін орындайсыздар. Ал қазіргі жастаршы, жалпы сөзді жүрекпен тыңдайтын жастар бар ма қазір, көңіліңіз тола ма? Мен былай ойланып отырсам, Абайдың әндерінде тыңдайтын құлақ бар. Оны жалпы халық біле беру шарт емес. Жаңағы осы мына өнердің маңайында жүрген өзіміздің мына филармония, Сүйінбай атындағы филармония дейміз ғой. Сол жерде істеп жатқан балалар осы бір-бірден болса да бір тал ән дейміз ғой. Бір ән болса да біліп үлестерін қосып жатыр. Абылай Қармысып бар, Бақберген бар, жаңағы Айбол бар. Одан кейін тағы да Сая деген қызымыз бар Есенгелдина. Солар әрқайсысы өздерінің әндерін айтып, үлестерін қосып жатыр. Олар біздің кейінгі поколение ғой енді. Біз деген кішкене алғарақ аға буын, ата буын болып кеттігіміз бе. Соған қарағанда жаңағы жастарымыздың да ішінде әннен алыс кетпей, Абайдың әндерін үйреніп, осы Абайдың 175 жылдығы болады дегенді тыпырлап бәрі. Сонша жаңағы мына неден Сүйінбай атындағы филармониядан барып бір-бір әндерін жаздырғанын өз көзіммен көрдім. Иә, аха, енді негізі Абайдың заманынан бері қарай да талай заман өзгерді, иә? Заман өзгерді. Иә, заман талай өзгерді. Дегенмен Абайдың өлеңдері әлі де өзекті. Иә? Бүгінгі таңда да Абайдың өлеңдерін мысалы жүрегімен тыңдап жүргендер бар ғой. Бар, бар. Сонда жалпы Абайдың өлеңдерінің мәні неде? Жалпы мысалы өзгеге көңілім тоярсың, өлеңді қалай қоярсың дейді. Иә. Оны айтқанда толғанып, іштегі дертті жоярсың дейді. Ішіңізде мысалы үшін біреуге қайғы, қапалы реніш болса, елге реніш болса, сол ішінен ән боп жарылып шығып жатыр ғой Абайдың. Сайрада зарла қызыл тіл, қара көңілім оянсын, жыласын көзден жас ақсын, омырауым боялсын дейді. Не деген сөз? Жаңағы ана тыңдамай жүргендер, жалпы өзінің халқы, қара халқы. Солар бұл назы ма халыққа деген? Деген назы, иә. Деген назы жаңағы солар енді түзілсе екен. Әлгі салбырап мұртың түсіп кетті ұстарға мен алынбай деген сияқты. Жаңағы сол кездегі сол кезде де сондай болған адамдар. Осы заманда да ондай адамдар бар. Соларға нала айтып, жаңағы мына әнді айтып ішінде үңілсе екен, білсе екен деген ойменен шығарған ән ғой.
Рахмет аға, жалпы сіздің қоржыныңызда Абайдың неше әні бар? Жаба Абайдың әндерін айтқанда менің ұстазым Жүсіпбек Елеуовтен кісі болды. Мұхтар Әуезовтің қасында жүріп, жаңағы әрбір әнін үйреніп, қоржынына салып, Мұхтар Әуезов деген ұлы кісі ғой енді, осы Абайды жақсы көретін. Иә, білеміз аға. Мұхтар Әуезов сол мынан қалай болады екен жүзеке деп танауын ұстай екен. Жүзеке мынау қандай болады екен деген сияқты. Сонда жаңағы мынау мындай бола ма десе, ай болмады, болмады деп айтады екен. Сонан енді бір уақыт айналып, бір ай ма, екі ай ма жүріп, оның кейін өзінің қоржынды әбден ішінде пісіріп, сонан кейін барып Мұхтар Әуезовке айтып бергенде, пәлім біз Жүсіпбек пәл. Не деген ән, не деген ән. Мына әнді сендей шығаратын ешкім жоқ деп, әнді жаңағы Жүсекеңе риза болып соған тастап кеткен. Жалпы мен енді Абайдың әндерін дегенде, мысал үшін енді саусақ пен санарлықтай әні бар деп ойламаймын. 20-30-дай бар, соның 20-сын, 20-дайын мен білемін. Қалғанын былай көңілмен де білемін, оқимын. Өлеңдеріне ән шығаруға талпынамын деген сияқты. Рахмет аға. Осылай, дәл осылай шырқап, Абай әндерімен жас ұрпақты, халықты сусындатып жүре беріңіз. Рахмет. Сіздің даусыңыз әрдайым қалықтай берсін деген тілектеміз. Аман жүріңіз аға. Рахмет. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам, амандықта жүздесейік.